Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, құрметті әріптестер, ағымдағы жылдың басынан бері инфляция деңгейі жаңа 5-7% аралығында сақталып отыр. Ағымдағы жылғы тамызда инфляция 0,2% құраса, жылдың басынан 2,9% құрады. Жылдық инфляция 6% құрады. Ағымдағы жылдың басынан бері өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда инфляцияның барлық құрамдауыштары бойынша баға өсуінің бәсеңдегені байқалып отыр. Азық-түлік тауарларына баға өсуі 2,3% құрады, азық-түлік емес тауарларына 3,6%, және ақылы қызметтерге бағалар мен тарифтер 3% құрады. Соңғы 3 айда азық-түлік тауарларына бағаның төмендеген байқалып отыр. Бұл инфляция құрамдауыштарының ішінде ең төмен мәнге әкелді. Инфляцияның құрылымында азық-түлік емес тауарларына бағаның ең жоғары 3,6%-ке өсу тіркелді. Бұл ретте дизель отынына 17,2, аяқ киімге 5,9, сұйытылған газға 4,8, медикаменттерге 4,5 және тұрмыстық бұйымдарға 4,3%-ке бағаның өскені байқалып отыр. Ақылы қызметтерге бағалар орташа қарқынмен өсуде. Ақылы қызметтердің ішінде бағаның ең көп өскені әуе 18,5, темір жол көлігі 8,7 қызметтеріне және құқықтық қызметтерге тіркелді. Жыл басынан бері өңірлік бөліністе жоғары инфляцияның деңгейін орташа республикалық деңгейден шамамен 1% тармаққа асып, Атырау, Маңғыстау өңірлерінде байқалады. Орташа республикалық деңгейден аз ғана солтүстік Қазақстан, Қызылорда, Астана және Павлодар асты. Теңгенің әлсіреуі баға мен тарифтерге қысым көрсететінін атап өткен жөн. Баға мен ұлттық валютаның арасындағы жоғары корреляцияны ескере отырып, ағымдағы теңге бағамында инфляция деңгейі 1% тармаққа ұлғаю мүмкін. Теңгенің біршама әлсіреуін және инфляцияның маусымдылығын ескере отырып, 2018 жылдың қорытындылары бойынша инфляция деңгейі бағалау бойынша жаңа аралықтың жоғары деңгейіне жақын болуы мүмкін. Осыған байланысты әкімдіктерге тұрақтандыру қорларды толтыру, отын, көмірі және дизель отынын кедергісіз жеткізу бойынша жұмыстарды қатаң бақылауда сақтау қажет деп есептейміз. Назарларыңызға рахмет.